Қаңғыбас иттердің көзін жою енді бұрынғыдай көшеде дәрі егу арқылы жасалмайды. Бұл жұмыспен арнайы айналысатын қызмет құрылмақ. Жаңаөзен қаласында бұрын ветеринария саласында еңбек ететін азамат осы істі атқару үшін мемлекеттік сатып алу конкурсынан жеңімпаз атанды. Кәсіпкер ит пен мысықтарды ұстау үшін екі топ құруды жоспарлап отыр. Оның құрамында 2-2-ден аулаушы мен олардың көмекшілері және көлік жүргізушісі болады екен. Шаһардың сыртынан 1 гектар аумаққа иттер мен мысықтарға арналған панажай салмақшы. Бұл жұмыстарды аяқтауға 2 айға жуық уақыт керек дейді. 1 гектар жерге өзінің апрельдің 1 итке есептелген несі бар, норма метрі бар. Сол метрі бойынша біз қазір 1,5 2 метрге дейін ұстай аламыз деп жоспарда отырмыз. А егер ол аз болатын болса, тағы да сұрап оны көбейтуге дайынбыз әлі шешім жасауға. Құжаттарын жасаймыз оның асырап алатын болса, біз құжатын жасап, прививкасын салып, вакцинасын салып, сөйтіп береміз. Арнайы орынға жеткізілген ит пен мысықтарға екпе салынып, күтіп бағылады. Асырауға ниет танытқан тұрғындар болса, құжаттастырып береді. Егер ондай жандар кездеспесе, жағдайына қарай 70-140 күннің аралығында көз жойылады. Ол жаңағы өзінің талабына сай, өзінің апартиленіне карантин уақыты біткен кезде, өзі ережеге сай ұныштайды етіледі, жойылады. Өзінің уақытына келген кезде, ол одан алдын жойылып, еле оған ешқандай зарар берілмейді екен. Соның ішінде атқарылады ғой, бәрі соның ішінде, соның мойнында бәрі. Сол питомник өзіміздің мойнымызда бар бәрі. Жеке кәсіпкер тұрғындардың тапсырысына орай үйден ит пен мысықтарды алып кететіндіктерін айтады. Сондай-ақ оларды ұстауға арналған панажайдың аумағынан төрттүлікке арналған клиника мен ветеринариялық дәріхана ашуды да көздеп отыр. Клиникада малдың іш құрылысына тексеру жасайтын құрылғылар да орнатылмақ. Сәбит Лұқпан, Баққали Зиядинов, жаңалықтар.